Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін бізде дәрісіміздің аты, яғни сабағымыздың аты, судың сапасын жақсарту. Біздің бүгін дәрісіміздің бірінші сабағымыздың тақырыбы судың сапасына қойылатын талаптар және олардың жіктелуі. Жалпы айтатын болсақ, табиғи көздердегі судың сапасы ондағы биорганикалық және органикалық заттардың сондай-ақ микроорганизмдердің болуымен анықталады. Және әртүрлі физикалық, химиялық, бактериологиялық, биологиялық көрсеткіштермен сипатталады. Жалпы судың сапасына байланысты табиғи сулардың сапасына қойылатын талаптар әртүрлі болуы мүмкін. Енді тақырыпқа келетін болсақ, жалпы табиғи судың сапасына қойылатын көрсеткіштерге шолу жасап өтейік. Бірінші, физикалық көрсеткіштерге судың температурасы, иісі, дәмі, бұлыңғырлығы, түсілігі, электр өткізгіші жатады. Келесі бактериологиялық немесе санитарлық көрсеткіштерге судың жалпы бактериологиялық ластануымен сондай-ақ оның құрамындағы калиттердің болуымен сипатталады. Сонымен қатар судың сапасына химиялық көрсеткіштердің еріген заттардың жалпы мөлшері немесе құрғақ қалдық, калийленген қалдық, белсенді реакция немесе судың pH тотығу, сілтілік газдар құрамымен де байланысты болады. Сондай-ақ азот бар қосылыстардың, хлоридтердің, сульфаттардың, темірдің, магниттердің, кальцийдің, магний, кейбір улы және радиоактивті заттардың болуы болып табылады. Сонымен қатар биологиялық көрсеткіштерге де су бетінде және су бағындағы немесе су қоймасындағы түбінде жинақталуы және су астындағы заттардың бетінде орналасқан су организмдермен болуын анықтайды. Судың сапасына қойылатын талаптар. Судың сапасын бағалау және суды дайындау түрімен қарап жүргізіледі. Тәжірибелік көп жерлерде оларға қойылатын жеке талаптарға сәйкес суды пайдаланудың келесі түрлерін ажыратамыз. Орталықтандырылған сумен қамтамасыздандыруы және су үшін орталықтанған жергілікті сумен қамтамасыз етудағы барлығы ауыз су үшін ауыз судегі микроорганизмдермен немесе мүлдем болмауы мүмкін. Олардың болуы сумен судағы қамтамасыздандыру жүйесіне маңызды ақауыздардан барын және ауыз су құбырымен канализация коллекторларымен немесе өнеркәсіптік су жүйесімен тежелі байланысқанын көрсетеді. Сонымен қатар екінші тақырыбымыз суды термиялық әдіспен тұзсыздандыру. Яғни термиялық әдіспен тұзсыздандыру дегеніміз термалды тұзсыздандыру суды тазарту әдісі әртүрлі процестер арқылы жүзеге асырылады. Сонымен қатар тұзды және басқа да ластаушы заттардың жоюды қамтиды. Барлық термиялық тұзсыздандыру судың ерітіндісін жылу және будың салқындауы мен концепциясы болған кезде таза суды жинау. Суды тұзсыздандыру үшін жиі қолданатын екі түрі бар. Көп сатылы көрсеткіштерде, яғни бұл жерде жылтылған судың үнемі қайтадан қамтамасыздандыру кейде болады. Бұл әрқайсысы сондағы төмен қысыммен жұмыс істейді. Көптеген флоридті қондырғылар сұраған жылуды пайдалану үшін электростанциялармен қатар пайдаланады. Ол кезде кері осмос қондырғыларына қарағанда әлде қайда жоғары энергия қажет етеді. Келесі, бірнеше әртүрлі дистилляцияланған суды пайдалану. Көп функцияларды айдау. Бұл көп сатылы флеш дистилляциялау ұқсас қарапайым процесс. Тұз судың ерітіндісі жылытады және өндірілген таза су келесі камераларға түседі. Жылу энергияны оны қайтадан қайнату үшін пайдаланады. Бұл буға көбірек әсер етеді. Ең бастысы бұл шағын мөлшерде тұзсыздандыру үшін ең жақсы түрде қолданылады.
Сонымен қатар бізде тақырыбымыздың үшінші бөлігі суды еріген газдардан тазарту. Суды газсыздандыру деп айтылады. Яғни бұл оның еріген заттарды шығару, газсыздандыру. Судан бос күкіртті сутегі және басқа да жағымсыз иісті газдардан кептіру үшін майсыздандыру, тұзсыздандыру және басқа да өңдеу кезінде бос көмір қышқылдарымен кептіру үшін қолданылады. Газсыздандыру ең көп қолданылатын физикалық әдіспен қамтылады. Сонымен қатар газсыздандырудың әдістері бар. Қазіргі уақытта кәсіби газсыздандырғыштарын қолдана отырып, суды тазартудың ең тиімді әдістері бар. Яғни біріншісі химиялық. Бұл жерде жұмыс ортасына байланысты арнайы реагенттерді қоса отырып пайдаланады. Екіншісі физикалық, яғни газ кластеріне табиғи түрде жою үшін қолайлы жағдайларды жасау. Сонымен қатар оңтайлы шешім таңдау объектісіне жеке ерекшеліктеріне судың газсыздандыру деңгейіне оның құрамында басқа да бөгде қоспалы заттар мен қоспалардың болуына байланысты болады. Осы газсыздандырудың химиялық әдістері, физикалық әдістері көрсетілген. Жоғарыда айтылған газсыздандырудың химиялық әдістері бұл бізде суды тазартудың химиялық процестері деп бастапқы сұйықтыққа құрамына сәйкес реагенттерді қосумен түсіндіріледі. Олардың еріген газдардың ең кішкентай молекулалардың үлкен бөлшектерге біріктіріліп қабілетті олардың кіріктірілген сүзгі элементтерінен одан әрі ұстап тұруына ықпал жасайды. Сонымен қатар физикалық газсыздандыруға арналған қондырғылардың ең көп тараған модельдеріне газсыздандырғыштарды айтамыз. Құрылымдық жағынан мұндай жүйелер арнайы сипаттармен жабдықталады, цилиндрлік бағаналар түрінде жасалады, аэрация кезінде өткен су ауа ағынмен байланысты болады, яғни шығарылған арналар арқылы ағып кетеді, оттегімен байланысты ауа қысымымен астындағы арнайы тесіктер арқылы беріледі, оны өте қуатты желдеткіштермен жасайды. Сонымен қатар сұйықтықтан оттегін тиімді кептіру үшін оны алдын ала қайнатады. Мәжбүрлі қыздыру кезінде судағы газдың арқайсының ерігіштігі нөлдік белгілге жақындай бастайды. Осы мақсаттар үшін термиялық немесе вакуумдық газсыздандыру қолданылады. Біріншісі судың температурасы классикалық түрде көтеріледі. Екіншісі оның қалыпты қысымын төмендету арқылы бірде әсерге жетеді. Құрметті тыңдаушылар, назарларыңызға рахмет.